Барлықтарына сәлем, достар! Сіздермен Нұрсила. Қалайсыңдар? Бұл біздің каналымыздағы жаңа видео. Бұл видеода, достар, біздің Brawl Pass'ы тағы да ашатын боламыз, достар. Бізде әдеттегідей сундуктар, короче, бізде 33 мына сундук бар. Оның біреуі мынау кәдімгі ящик. Және мен деген уже Brawl Pass'ты аяқтадым десем де болады. Уже менде соңында 21 ящик бар екен, достар. Мен деген бұл аккаунтты фулловый қылғым келеді енді, до конца барлығында пассивка, гаджет сонда қылғым келеді. Және, достар, бұл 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 аккаунтта, короче, төрт, үш лего, бір хроматический жоқ, достар. Қараңыздар, міне, осы төртеу және шанс, достар. Қазір мен сендерге шанс көрсетейін. Және, достар, мына жерде бізде особый акция бар екен. Мына жерде Сенди, вот, 519 гем екен. Және мен сендерге қазір шансты көрсетіп жіберейін. Қараңыздар, легендаркаға бізде 001 екен, достар, 103 сондай. Ал пассивкаға 1% екен, достар. Және маған пассивка мына Нитаға керек, достар. Міне, Нита мына жерде екі пассивкада керек. Тоғызыншы сыйлада уже мына Нита. Короче, достар, біз деген осымен видеомызды бастаймыз. Кеттік. Ал иә, достар, все, біз деген ойынымызды бас, ойынымыз деген қалай кетті? Так, открытие сундуковты басаймыз. Ал кеттік, достар. Бізде уже үшеуін прокачать ете алады екенбіз, достар. Оның Роза, Пенни, сосын Бокен, достар, осыларды прокачать ете аламыз. Так, біз деген уже открытие сундуковты басаймыз, достар. Және бізде уже аз жоқ. Және, достар, бізде аз шанс, достар. Мына легендаркаға өте аз шанс, достар. Бірақ біз деген өткен видеоларда Леонды түсірген болатынбыз. Бізде шанс осындай өте 103 па, сондай болған. Өте бізде шанс өте аз болды, достар. Бірақ біз деген мына Леонды түсіріп алған болатынбыз, достар. Көрмесеңдер, сол видеоны қарап кетіңіздер, достар. Ол видео өте қызық болып шықты, достар. Так, достар, және мен деген мына жерде бір мега ящик тұр. Сол мега ящикті ашпай тұрып, бірден каналға тіркеліп кетіңдер. Және, может, бізде тағы да легендаркалар түсіп қалуы мүмкін. Нет ничего невозможного дейді ғой, сондай, достар. Так, егер маған осы видеода бір легендарка түскенін қаласаңдар, давайте лайктарыңды басыңдар. Фух, міне, қызыл кнопканы басып кетіңдер, серый қылып кетіңдер және колокольчикті да баса кетіңдер. Так, шесть предмет, давай, бір, екі, үш, шесть предмет. Жоқ, егер, достар, бізде шесть предмет болса, ол кезде бізге легендарка немесе бізде пассивка болады, достар. Және бізде большой ящик, большой ящик 44. Аха, хотя бізге осы видеода пассивка түссе екен, достар, Нитаға пассивка. Аха, так, біз деген мына 100-ді, 100 удвоительді мен деген Леонға беремін, достар. Леон. Так, уже Леонды прокачать ете алады екенбіз. Так, Леон, вот, все, бізде уже мына мистер Пиға монета жетеді екен, мыналарға жетпейді, достар. Так, тағы да бізде мега ящик. Так, достар, бізде уже тағы да бір мега ящик бар. Давайте, осыда шесть предмет түсуі керек, достар. Және, достар, егер сендерде де осы Brawl Pass немесе мына бұрынғыдан қалған сундуктар болса, давайте соларды ашып тастаңдар. Себебі уже бізде уже сезон аяқталады, уже бізде жаңадан браулер шығады. Давайте бірден о, 500 монета, прикиньте. Достар, сондықтан бірден алып кетіңдер, құртыңдар соларды. Уже бізде о, Карл, Карлды біз деген уже прокачать ете аламыз. Ё-моё, достар, уже бізде 23 сундук қалыпты, достар, 23, 23. Так, большой ящик, неше предмет? Үш. Ё-моё, хотя бы пассивка түссе екен. Так, достар, лайктарыңды басыңдар, каналға тіркеліңдер. Шесть предмет емес. Ё-моё, бізге неше? 500 удвоитель екен, достар. Біз деген Леонға береміз, біз деген Леонды дамытамыз, достар. Уже бізде кімді? О, Леон. Так, мә, уже монета жетпейді екен Леонға. Қазір бізге гаджет түсуі мүмкін. Ё-моё. Так, Уже біздің Леонды прокачать ете аламыз, достар, походу, да? Иә. Уже 7, уже жетінші уровеньге де көтеріп тастадық, достар. Давайте большой ящик. Мә, Карлға гаджет, достар. Аха. Хотя бы Леонға түссе екен, достар. Бұған түспеді. Хотя бы пассивка. О, достар, давайте, мына жерде бізде уже жанып тұр, достар. Давайте, не болуы мүмкін, достар? Меніңше, легендарка сияқты десе. Так, егер бізде легендаркаға шанс өте аз екен, достар. Міне, көріңдер, 103 болып тұрған. Так, бір, екі, үш и так, гаджет, достар. Наконец-то бізде уже екінші гаджет, достар. Жақсы. Так, 60. Иә. О, так, достар, бізде тағы да уже жанып тұр. Да, достар, Леонға уже гаджет, пассивка деп жатырмын ғой. Скриншот жасап алайық. Аха, енді біз деген тағы да көбісін прокачать ете алатын шығармыз. Так. Так, мынау 5-ке кетеді екен, мына 6-ға кетеді екен да, Биби. Так, біздің Бибиді прокачать ете берейік. 13 жаққа нөл қалыпты монета. Нөл деген қалай кетті? Уже бізде тағы да бір пассивка керек Нитаға. 10 ящик қалды, достар. Давайте, осы да бізге легендарка түсуі керек, достар. Бізде уже 118 гем бар. Аха. Давайте, достар, лайктарыңды басып, каналға тіркеліп отырыңдар. Алда әлі қызық қызық видеолар шығады. Егер сендерде де осындай менікіндей аккаунт болғанын қаласаңдар, каналға тіркеліңдер, лайктарыңды басыңдар. Так, Джеки. О, Джекиді біздің почти жетінші силаға көтере алады екенбіз, достар. Бірақ бізде оған монета жетпейді. Может, енді жететін шығар. Иә, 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 иә. Так, көрейік. Аха, иә, жетеді екен. Уже бізде мына Джекиға гаджет керек, достар. Бізде осы төрт сундуктың ішінде, достар, бізге гаджет түсе ме екен, түспей ме екен? Давайте, комментарийға жазып кетіңдер, түседі немесе түспейді. Давайте көрейік, кім дұрыс табады екен. Так, мә, 108 ба монета болды. Так, бізде уже үш сундук қалыпты, достар. Түссе екен гаджет. Так, 93. Аха, ешкім түспеді, достар. Так, достар, бізде уже соңғы сундук қалды, достар. Давайте, каналға тіркеліңдер, лайктарыңды басыңдар, смело, достар. Так, уже жми, жми деп тұр. Так, осы да тым болмаса осы жерде Джекиге гаджет түссе екен, достар. Так, бір, екі, үш, гаджет. Так, 62. Может, осы да түсіп қалуы мүмкін, достар, легендарка. Енді өкінішке орай түспеді. Және бізде мына жерде, ё-моё, бұл жерден де бізде ешкім түспеді, достар. Жарайды, жарайды. Так, кімді біз прокачать ете аламыз? О, Нани екен ғой, достар. Нани бар екен ғой. Так, мистер Пида бар екен. Так, Барлиді прокачать ете алмаймыз, боларды, Боны да, Пенни, Роза, Дэрл, достар, осыларды прокачать ете аламыз, достар. Және, достар, менде Дэрилдан да скині бар, достар. Міне, соевый Дэрил деген бар, соевый Дэрил деген бар, достар. Міне, достар, уже мына скин уже ойында жоқ, достар, походу сатпайды енді. Осы скин маған өте қатты ұнады. Осы пиратский обновление ме еді, әйтеуір сол кезде сатып алған болатынмын. Сол кезде шықты ғой, сол кезде скидка болған 49 гемға. Сол кезде менің осыны сатып алған болатынмын, достар. Және мен деген қазір шансты қарап жібергім келіп тұр. Так, мә, легендаркаға шанс бізде кішкене өсіпті, достар. Мана видеоның басында 103 болған еді ғой, бізде уже 202 болыпты, достар. Және бізде гаджет пен пассивка да керек. Короче, достар, сендермен болған. Ох, достар, айтпақшы, мына жерде путь к славе бізде мына нөлдер, мега ящиктер бар, достар. Бірақ мен деген бұл Браул Талкты кім көрді, достар? Өте күшті болды. Сол обновлениеда уже бізде жаңадан хроматический боец шығады, достар. Уже 7 күннен кейін уже шығатын шығар. Хроматический аты Серж ба, әйтеуір сондай бір нәрсе, достар. Ол да хроматический болады, достар. Және, достар, мен деген сендерге бір нәрсе айтқым келіп тұр, достар. Короче, менде мына 10 000 стар поинт көтеремін да, сөйтіп мен деген мына жерден Бонның ба, әйтеуір біреуінің скинін сатып алатын боламын, достар. Мына золотой Бо механы сатып алғым келіп тұр, бірақ деген ол 50, иә, 50 000 тұрады екен, достар. Бірақ мен деген оған жету үшін әлі көп керек, достар. Қараңыздар, менде уже скоро 10 000 стар поинт болатын болады, достар, болады. Короче, достар, сендермен болған мен, Нұрлек. Аман сау болыңдар, давайте.